Соған жетсек біз қуанамыз дейді. Бұйырса енді немере, шөбере жүзуге жазсын сізге. Әкеміздің арқасына шапан. Бокста Головкин да бар анау ана айтады Төреғали да бар. Мынау ет тартатын мынадай. Инстаграмға жіберу керек. Ал енді сізге арнаған бір арнауымды оқып берейін. 50 жасың құтты болсын, әкетайым. Ұлы тойда мен сізге жыр арнаймын. 50 жасқа тағы бір 50 қосып, бұйырса 100 жасыңды тойлатайын. Қызығын көр, тек әке ұл қызыңмен. Бақытқа толы болсын бар ғұмыр. Анаммен бір жастықта қартайыңыз, тілейтіні бақ ұрсын. Әке, сенің атыңды құрметтеймін. Маған сенші, жаныңды мұңды етпеймін. Шүкір Алла, сенімді бақ берген ғой, алаң болма, тегімді кірлетпеймін. Маңдайыңнан әр аққан терің үшін, саған төгем жырымның ең ірісін. Мен ғаламның жұлдызы болып кетсем де, сен анамның сүйікті серігісің. Күмән салып жүрсің ау бекерге сен. Мен арманға жетемін, жетем десем, өмір сүріп қайтемін, әке сені мәртебем деп төбеме көтермесем. Орныңыз бар, алған алып төрден, сол үшін де биіксіз алып белден. Әкешім, сізге мың алғыс айтамын, маған асыл ананы тауып берген.